Сәлеметсіз бе оқушылар? Математика пәніне қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бөлу амалы және оның компоненттері. Бүгінгі сабағымызда біз бөлу амалымен танысатын боламыз. Сонымен қатар бөлу амалының компоненттерін оқып үйренеміз. Ал ендеше тақырыбымызды түсіну үшін келесі бейне баянға назар аударайық. Мұқият тыңдаймыз. Бүгін бөлу амалы жайлы білетін боламыз. Алмұрттарды әр тәрелкеге екіден бөліп салайық. Қарашы, неше тәрелке қажет болды? Бес тәрелке. Осыны өрнек түрінде жазайық. Өрнекке назар аударып, бөлудің белгісін есімізге сақтаймыз. Ендеше бөлудің компоненттерін оқып үйренейік. Берілген өрнегіміздегі 10 саны бөлінгіш, 2 бөлгіш, 5 бөліндінің мәні. Ендеше өрнегіміздің оқылуы: бөлінгіші 10-ға, бөлгіші 2-ге тең бөліндінің мәні 5-ке. Бүгінгі тақырыпты түсіндіңдер деген ойдамын. Ендеше оқушылар, жаттығу жұмыстарына кірісейік. Сәттілік сендерге! Тақтадағы бірінші тапсырмаға назар аударайық. Берілгені: келесі өрнектердің компоненттерін атап шық және жауабыңды тексер. Оқушылар, тапсырманы бастаймыз. Жарайсыңдар оқушылар, барлық тапсырмаларды, өрнектерді дұрыс орындадыңдар. Тамаша! Келесі тапсырмамызды мұқият оқимыз. Марат пен Сарада екеуіне 6 алма болды. Алмаларды екеуіне тең етіп бөлсе, әр қайсысына неше алма тиесілі? Есепті шығарамыз. Жарайсыңдар оқушылар, жауабы бөлінгіші 6-ға, бөлгіші 2-ге, тең бөліндінің мәні 3-ке тең. Әр қайсысына